Ассалаумалейкум, баршаңызға эфирде таң атпаласы YouTube арнасы. Жалпы біздер қазір Жаркенттеміз. Жаркенттен Үрімчіге қарай жолға тартатын боламыз. Және де шекарадан қалай өтеміз, теңгені қалай төлейміз, такси неше теңге болады Үрімчіге жеткенше дейін. Соның барлығы, сондай сұрақтардың барлығына жауап беретін боламын. Бүгін 23 қаңтар, сағат таңғы 6:30. Қазір бұйырса процестің барлығын көрсететін боламын. Кеттік. Қазір жалпы біздер Жаркенттегі автовокзалдамыз. Дәл осындай жерден бұйырса билет алуымыз керек. Ол билеттің құны 5000 теңге. Және де наличка болу керек. 5000 теңгені төлейсің. Және де билет береді. Ол билеттен біздер автобусқа отырып, шекарадан кіріп, яғни Харгостан шығатын боламыз. Сол процестің барлығын қазір бірге тамашалайтын боламыз. Ал қазір менімен бірге сапарда жалпы Джакс дейтін бауырымыз, және де Жалғас дейтін бауырымыз. Қалайсыңдар, жігіттер? Дайынсыңдар ма? Болды. Все, бастайық бұйырса, қалай болатын процесті көрейік. Қарап отырсаңыздар, дәл осындай билет береді. Автобус номері 989, орнымыз 28. Сыртта көріп отырсаңыздар, егер автобус тұр, қазір осыған отыратын боламыз. Мына нәрсе не сонда? Осыны сұрып аласың. Так. QR қайда? Барат мекен-жай боштақтаған мекен-жай. Иә. Декларация ретінде ме? Да. Түсінікті. Жақсы. Хорошо. QR кодты сканировать етесің. Соның ішіне паспортты суретке түсіресің. Дальше уже полный информацияны толтырасың, қайда баратсың, қалай кетсің деген сияқты да. Ол тек қана Қазақстан азаматтарына. То есть Қытайға кіріп бараттыр, декларация толтырасың, чтобы ар жақта уже границаға барған кезде очередь болмайтындай да. Қазір уже бараттыр, барлық информация бар, уже олардың полный порталында тұрады да. Сол кезде біздер тіке кіріп кете беретін боламыз. Қазір қарап отырсақ, шекараға келіп болған екенбіз. Бұл нұрлы жолмен арқылы кіреміз. Нұрлы жол, получается, осындай көліктерді және де жаяу жүргізушілерді кіргізеді. Одан кейін тағы да кіретін жол бар. Ол бізде МПЦ. Ол жерде уже товар кіргізіп шығаратын. Ол былай қарап отырсаңыздар, неде тұр? Нейтральный зонада тұр. Мынау бізде непосредственно уже ішкі Қытайға кіреміз. Қарап отырсаңыздар, қытайлық көліктердің қаншама сан түрлі алуаны кіріп жатыр Қазақстанға. Шеті жоқ бұның. Әртүрлі техникалар. Қараңыздар. Біздер енді Қазақстан шекарасынан өттік, енді бұйырса Қытай мемлекетіне қарай кіретін боламыз. Процесс қалай болады, соны барлығын дұрыстап толығырақ айтып өтейін. Біздер мысалға таңғы сағат 3-те Алматы қаласынан таксимен шыққан болатынбыз. Осы Жаркентке қарай такси бағасы адам басына 7000 теңге, яғни салон қылып алып алдық. Үшеуміз осы Жаркент қаласына жетіп алдық. Жаркентке келгеннен кейін қандай процесс? Сол жақтан таксиге түсіп алдық та, дәл сол жерде автовокзал бар. Сол автовокзалдан билет сатып алдық автобусға. Ол автобусға билет бағасы 5000 теңге, наличка төлейсің, я болмаса картамен төлейсің. Ешқандай перевод, анау-мынау ештеңе жоқ ол жерде. Одан кейін билетті қолымызға алғаннан кейін сразу же автобусқа отырамыз. Отырғаннан кейін дальше уже шекараға келеміз. Яғни Қазақстанның шекарасын өтеміз. Автобус келді, адамдардың барлығын түсірді. Как положено, паспортный контрольдің барлығын өтіп алдың. Өтіп алғаннан кейін автобусға қайтадан отырасыздар. Отырғаннан кейін уже дальше осы Қытайдың шекарасына алып келеді. Сол жерден жалпы бәріміз түсеміз. Түскеннен кейін қайтадан паспортный контроль. Паспортный контрольді өткеннен кейін дәл осындай
уже Харгостың шекарасына кіріп аламыз. Егер қазір қарайтын болсақ, мына жерде полный көліктер тұр. Ол көліктер неғып тұр дейтін болсаңыздар, Қазақстанға, я болмаса Россия, Қырғызстан сол мемлекеттерге кіріп жатқан көліктер. Одан бөлек андай техникалар бар, КАМАЗдар бар. Жалпы қазір былай қарап отырсаңыздар, шекара ондай қатты загружены емес. Уже келесі айдан бастап Қазақстан мен Қытайдың арасында шекара жабылады. Неге? Себебі Қытайда үлкен праздник болады. Оларда былай айтқанда жаңа жылдары. Ол жаңа жылда олар бір ай демалады. Ол демалғанша біздер қазір Урумчи қаласына барып, сол жерде автозапчастарымызды елге кіргізетін боламыз. Так что процесс дәл осындай. Егер қызық болатын болса, әрі қарай тамашалаңыздар, арнаға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Харгосқа өз аяғымен кіргісі келетін достарыңызға осы видеоны міндетті түрде жіберіп қойыңыздар. Жалпы таксиге отырып алдық, дәл осындай бағытпен жүріп бара жатырық. Харгос. Қазір бұйырса алғашқы тоқтауларымыз, бұйырса тамақтанып алуымыз керек, және сим-карта жасап алуымыз керек. И дәлше жайлап жүре беретін боламыз. Харгос пен Урумчидің арақашықтығы примерно бір 660, грубо 700 километр, 700 шақырым. Вот, соны жүретін боламыз. Такси бағасы біз салон қылып жалдау алдық, 1100 юаньға шығып жатыр ғой. Ехала дальше, жолымыз болсын. Енді жолда байқап тұрғаныңыздай, бүткілі столпқа дәл осындай қызғыл қылып өздерінің жалауларын тақып қойған екен. Бәрі әдемі болып тұр ғой. Кішкене осындай лобовойда трещина бар, оған мән бермейміз. Жаңа Харгостың ішінен водительге айттық, что біздерге сим-карта керек деп. Осы қаланың ішіне әкелді. 5G будет расти в будущем деп орысша жазылып тұр екен. Қанша теңге айтып жібер ал. Сим-карта, бір сим-картамен VPN керек болады бізге. Неше теңге болады? Братан, ол адам ан жақта жүр, мен айта салайын. Айта салауы. Бір симка 50 юан. Яғни ол жерде примерно 4 ба 5 жобасында ба. Симканы қосасың, БП-ның жазасың, и дальше движняк бар орая. Голд. Короче, осы жерден қазір жасап аламыз да. Главное, связьда болуымыз керек қой біздер постоянно 24 сағат. Қазір заправкаға келе жатырық. Мына жерде бензин, ал мына жерде газ екен. Окей. Газды бар, мынандай жерден толтырады екен. Бізде сәл басқаша да. Мынақта басқаша екен, я? База жоқ. Газдың литрі 3-те 48 юань. Бензиндікі 6.21? Ya benzin bir 92 ya. 93 kımat, 6 son, 65. 6.65. Болды. Көріп отырсыздар ғой да. Получается, оны 75-ке көбейтсек, примерно литраж шығады ғой. Литрге неше екенін. Мына жерді қарап отырсақ, қазір деген таудың үстіне үлкен қылып мост салып тастаған. Осы мосттың үстіне шығамыз деп жатыр ғой. Мына сынып атқан лобовой вообще мешать етіп жатыр ғой бізге. Қараңызшы қалай болып тұр. Ой. Осының үстіне шығамыз ба? Осының үстіне шығамыз. Базар жоқ. Мост деген примерно осындай көпір. Аты қалай бұл көпірдің? Gozgo Dacha. Қандай? Gozgo Chongkörek. Gozgo Chongkörek. Бұл қытайша аты ма? Xitaycha аты Gozgo Dacha. Uyg'urcha аты Gozgo Chongkörek. Түсінікті. Ол не деген сөз ол? Yang büyük körük ya.
Жолда келе жатырық, енді мына жағымызда қарайтын болсақ, солға қарай мына жерде Сайрам көл. Егер көрінетін болса, әрине сіздерге көрсетіп көрейінші мен. Шанс жоқ болып тұр ғой көрсетуге. Бірақ үлкен көл жатыр кәдімгідей. Қата ма бұл? Мұз болып қата ма, мұз болып? Yok katmaydı. Қатпай ма? Тұзды су ма? Tuzlu su. Ona ülkemde aylansan 2 saat gidiyordu. Мынаны айналуға 2 сағат кетеді. Үлкен болып тұр ғой, я? Ülken Суға түсе ма? ya soğuğa onu adamlar düşküzbeydi korkaydı o ise çonkur tigi an. Sonra körmegen kezde ona Dağılsın başı müzikanın. Kırğa düşsen buladı. Adama körmegen kezde ona. Көрсе болмайды, ya? Görse bulmayı düşünüyoruz. Енді теңіздің бәрі де немес па? Үлкен емес па? Tereң емес қой. Ülken. Pek ülken mi o? Denizin astını qancha cho'nqirligini bilmaydi qo'y astida. Bilmayman, zerttemagan ba? Sayram ba ati? Sayram ko'li. Sayram ko'li deydi. Urib bilatir endi dalab yo'lda. Артта екінші ұйқын тіреп жатыр. Біз қасқа сіздер үшін контент жасап жатырық. Соған байланысты лайктарыңызды басып отырыңыздар. Бізде сол түнімен дұрыс ұйықтамаған. Бұл жол жалпы ақылы ма? Ақылық bu 240 yuan da Ürümçi'ye bargıcı. 240? 240 yuan. Bozga 35 yuan. Bu deydik ağlamız Ürümçi'ye 205 yuan. 240 yuan akça кетеді жолға. 240 yuan көп қой ол деген. Дұрыс қой. Амал жоқ қой. Айлық машин болса, майны 500 yuan жейсе, жолақы 240 yuan болса, 740 yuan. Оған осы машинға жолға шығымды. Сол bilan o adamның ақшасына Ürümçi'de bir köy ekкен жатып қалса бәрі бітеді, қайда бітеді ғой. И то сен бізден 1100 аласың, дұрыс па? Дұрыс. Онда дым қалмайын деп тұр ғой. Қалады, әмді Ürümçi біздің мағынан газ емес маған машина. Газ болған онда көп жемейді. Иә. Сол bilan Сен жаңа полный бакқа қанша кетті саған? Полный заправкаға? Zapravkaga mayni 100 yuan qo'shdim. Gazni 84 yuan qo'shdim. 184 yuan. Ketdi da. Ketdi. Jo'laqda ko'p. Жолақы көп екен, ya? 240 yuan oladi. Ya Allah bereket bersin endi, qaytasin. Bir amалы бар ғой, жолы бар. Жол болмаса қайтесің, машин қайта бұзылып, жаман жол болса не істейсің? Жол түз, әлем. Иә. Арғы жолмен жүрсіз сен деген, жамалған жолмен жүріп баттың ғой. Осы жолмен жүрсіз. Осы жол жақсы. Иә, мына фура жүреді да, мына бетімен көп. Мына жолдан түспейсің, отыра бересің ғой, короче. Мен де жалпы жолда көп жүрем көлікпен. Осы жолдан түспеймін өзім. Артқа қарап отырам, артында машин жатса, жолға шыға қоям, өткізіп берем. Бұл жақта бірақ жолдан шықпайды екен, я? Отыра береді, я? Отырады. Бәзір білмейді емес, час берсең де өтпейді. Ақырын жүріп алса, сен өтілмейсің ғой. Амал жоқан фураның жолыға өтіп, жандап. Иә. Міне, мысалға қазір элементарны қазір қарайтын болсақ, алдыңда көлік келе жатыр. Өтпейді. Сіздер 120-дан асырмайсыздар, я? Дұрыс. Вообще асырмайсың, я? 120-да асырмасақ, камера түсіріп қалады. Түсіргеннен кейін камераның kendin ақша пакет төлейді. Соның bilan 120-да асырмаймыз. Адамның бейхатерлігіге. Иә. Камера жоқ кезде айдауға болмай ма қаттырақ? Жоқ. Осы жақта болмайды. Бізде камера жоқ жерде Дейсіз. кешірерсіз дейсіз ғой, жалап баса бересің. Сілер Küçük cüretkenler. Iya. Ana gözde birisi gösterken bana bir Passat'ne. 200 bilen cüretken koy. Iya. Be 200 bilen yolda. Iya. Biz onda 200 bilen cüretim olsam pravanı cırtıp istedim. Wow. Prava alınmış. 200 de Ağustos'ta cüretim olsam kamera bir tatlıda oldu. Erten sene polis dolaydı. Geldi. Kelgendeyken sen Ağustos'ta cürüp sende pravanı cırtıp istedim. Ey palvandar! Assalamu alaikum.
Тамақ жейік, тамақ. Теріский өлең айтып тұр мына жерде. тамақтан бағман өткізген Жалпы жұмыс таксиде. Жоқ, мен жазда фура сатаман ғой. Фура сатасың ба? Фураның башына екінші қол фура. А. Шахман. Міне осылай танысамыз ғой, осылай. Дұрыс. Бізге фура керек болса шығарып бересің да, получается. Чата жоқ қой. Қанша болып жатыр фураның басы? Фураның басы 2025-22 жылныңке 180-185 болады. Тадыр. 185 деген не ол? Юань? 185 мың. Енді түсіндім. Енді осы 2026-та 22 жылның фурасы 150 мың болады. 150 мың. Неге түсті ол? Жыл атлады ғой. Бір жыл аттады, Шоны білен бағасы түшеді. Сонда 150 болады, Дұрыс. Ол растаможка. Растаможканы бүтіріп, сілерінің ана Нұржолға. Нұржолға апырып береміз. Соны Нұржолда өзіңлі алып кетесіңдер. Түсінікті. Уже растаможка, простамы өздерің жасайсыңдар, де? Өзіміз жасаймыз. Түсіндім. Жақсы екен. Басқа не бар? Қандай движение бар басқа? Басқа жұмыс жоқ, ойда жоқ. Сен ол фураларды қайдан алып келесің? Мынақа келе ма әлде? Қытайда алып келемін ғой. Ішкі Қытайдан алып келесің. Или алып сатарсың ба сен? Дұрыс. Алып сатарсың ғой, Алып сатамын. Болды. Болмаса алып сатқанда олар саған қытайлар бере ма? Мынаны сатма деп. Или сен сатып аласың ба өзің? Жоқ, сатып аламыз. Біз мәселенге мен ала біледі ғой мен фура сататымны. Мен фураны әкеліп сатып тұрған декен мәселенге. Мен 3 машина алсам, bir машинаның ақшасын ұрама, 3 машина жібереді. Әкен машина сатып шығырып, ақысын ұрайды ма? Түсіндім. Ола білен сода жасап тұрған шенші барды, ола бізге ішініп тұр. 150 мың юань. 150 мың юаньның сен қанша пайда табасың одан? Қалай табасың? 150 мың юань сатсам мен, бәстен 7 мың, бәстен жақсырақ болып қалса 10 мың шу. 10 мыңда асып кетпеді. 10 мыңнан аспай ма? Аспайды. 10 мың дегеніңіз біздің 750 мың теңге ғой бір фурадан, да? Сондай бұла ма? Сондай болады. Онда жақсы табатын болып тұрсың ғой сен? Күнде жоқ қой аға. Күнде жоқ па? Ана жазда 3-ші айда бас 3-ші айдан татып, сілер жақтан келен шығады ғой. Шығады аламыз деп, сол кезден сатамыз. Көн тонышылар болса 5 мың юань пайдасыға сатып береміз. Неге етсе ала бізге келентте шығып береді. Мен 2025 бір келентке сатқан 180 мыңға да, оны машин маңа 6 мың көп пайда қылған. Сатып берген ке, оны келент маңа 4 келентті ашық берген. Кейінен 4 фура саттым да. Бәзі таныс адамларға көп емес, 5 мың юань пайда көріп келсек, кейін олар келент болса бізге тәусия қылады да. Таныстырады, осы бала әрзен береді дейді. Бізде әрзен береміз ананың жүзді. Болды, бисмилля, көрейік. Так, енді получается біздер жаңа платный жолға түстік, Мына карточка берді ма? Осы карточканы берді. Осы карточканы үрімчіге барған кезде ана шофизенге береміз мұны. Беріп, 205 юань төлеп, үрімчі кіріп кетеміз. Осы карта білен. Осы карта қайда жүрсең, сен көріп тұрды осы карта. GPS па мынау? Сол білен ана жерге барған чарда 205 юань төлейтін карта осы. Сен мысалға басқа жолға түсіп кетсең де осы GPS пен по-любому төлетеді, Сен басқа жолға түсіп кетсең де, басқа жолдан шыққан кезде, түшкен кезде бір шофизен болады. Анаға осы картаны берейсің. Қанша ақша шыққан болса осы жерде алып алады. Ақшаны алып сені өткізеді, кетесің. Сенің номерің тіркеулі тұр ма, или сен карточка телефонмен төлейсің ба?
naq pul to'lsang da bo'ladi, mana telefonda to'lasang da bo'ladi. түсіндім. Как-то солай жағдай, барлығы жақсы уже 1000 рет ұйықтап тұрдым деген сияқты болып жатыр. А так барлығы нормально. Бұйырса бір 200 шақырым екен қалған сияқты. Аман есен жалпы келіп қалдық Үрімчіге. Жалпы мана осы Қытай уақытымен сағат 1-де шыққан болатынбыз. Қазір сағат түнгі 10. Аман есен жүріп келе жатыр енді. Бұйырса отельге барамыз, орналасамыз, қандай отель көрейік, бұйырса қалай болады деген сияқты болып жатыр. Келіп қалдық отельге. Көрейік ішін қандай екен. Сізге де қызық шығар, маған да қызық болып тұр. Так. О, іші жылы екен. 찍으려? 411。哎呦，你这样， 지금. 嗯， завтра я поменю. 这 Окей. 没有了， окей, 对， окей. 是的，全都满了。 окей. Так, қазір онда 2 адам и 1 адам бөлек ала қойшы. Бізде қазір 3 адамға орын жоқ дейді да, ертең ауыстырып беремін деп жатыр. Көрейік неше юань сұрайтын қазір айтатын боламын, отельдер неше теңге екен. Родной ғой? Роднойың ба? Иә, серіктік. Серік болма? Болды. 2 адамдығы неше болып тұр? 120 юань ба? 10 мың теңге ма примерно? 9000 теңге. 9000 теңге. Ал 1 адамдығы ше? Bir adamdığı navrut kılmak 140 yuan. 140 юань, да? 140 юань, нормально по идее. 3 адамдығы ше? 3 adamdığı 188 yuan. 188. Так, келдік. 203 бөлме, 2-ші этаж. Бисмилlah, ішін көрейік, қандай екен. Кәдімгі двухместный номер. Басқа не керек, ё-майо. Жақсылап суға түсу алдық. Ендігі мәселе теңге қанша кетті дейтін сұраққа жауап беру өтейін. Сонау Алматыдан бастап осы Үрімчіге келгенше дейін 55 мың ақша кетті. Оның ішінде таксиің бар, тамағың бар, отелің бар. Енді нормальный сумма сияқты. То есть получается бір мемлекеттен екінші мемлекетке кіру үшін. Енді біздер мұнаяқта не істеп жүрік? Бұл жерде біздер жалпы қытайлық көліктерге қосалқы бөлшектермен айналысамыз. Осында жалпы алып шығатын тауарларымыз бар, және де заказдарымыз бар, орындайтын. Солардың барлығын бітіруіміз керек. Ал егер де сіздерде жалпы Қазақстанның кез келген жерінен, кез келген қаласынан қосалқы бөлшек магазинін ашқыңыз келетін болса, без проблем біз сіздерге көмектесе аламыз. Яғни серіктестік болу үшін просто төмендегі номерге жазасыздар, сол жерден сіздерге толық ақпаратты айтатын боламыз. Егер видео ұнап жатса, міндетті түрде лайк басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Арнаға тіркелу тіптен тегін, сіздер үшін тек қана бір кнопка, ал мен өте қуанышты болар едім. Баршаңыздың назарларыңызға рахмет.